Жетісу облысының Панфилов ауданындағы Бөрібай би ауылына алғаш рет асфальт жол салына бастады. Алтын Емел тауының етегіндегі елді мекен іргетасы сонау ұжымдастыру кезінде қаланған. Содан бері 100 жылдан аса уақыт өтсе де жергілікті халық қара жолмен қатынап келді. Мектеп мен мәдениет үйінің жағдайы да мәз емес еді. Қордаланған мәселелер бұған дейін біздің телеарнадан көрсетіліп, жергілікті биліктің назарын аударды. Бір жыл бұрын білім ордасы бой көтерсе, енді міне жол жасалып жатыр. Екі жыл бұрын Бөрібай би ауылының 6 шақырымдық кірме жол сантарау болып жатқан. Аудан орталығына қатынайтын жүргізушілер көктем мен күзде балшыққа, ал қыста омбығарға батып қалатын. Қыста бұрынғы жол енді өте қиын болды. Трактор жалдап жолаштырамыз. Қазір енді мына осы биылғы қыста жолымыз ашық болды. Қардан үрлеген жоқ, жабылған жоқ. Жобаға 1 миллиард 100 миллион теңгеден аса қаражат бөлінді. Тендерді жеңіп алған мердігер мекеме топырақ пен қиыршық тас төгіп жолды биіктеткен. Асфальт төсеуді ауылдан бастаған олар жұмысты маусым айына дейін аяқтауы тиіс. Екі жылда жол салынып, мектебі тұрғызылған ауыл тұрғындарын енді екі мәселе толғандырып отыр. Құлыппенен тоңғы салынып кеткен мектебі, енді соны жаңалап берсе, басқа жағдай. Тауба шамар емес, тіршілік етіп жатыр. Бөрібай би ауылының жанындағы ынталғада бұрын соңды арнайы көлік жол салынбаған. Жергілікті билік биыл сол елді мекенге де асфальт төсемек. Жобасы металл құжаттарына сай 2 миллиард 641 миллион теңге бөлініп отыр. Атқарылатын жұмыстар ауқымды болғаннан кейін 3 жылға жоспарланып отыр. Жолдың құрылысы биыл басталады. Биыл ынтал ауылының кірме жолының құрылысына 300 миллион теңге қаржы қарастырылып қойды. Қазіргі күнде конкурс процедуралары аяқталып, шарт жасалып жатыр. Осы жылы Алматы Талдықорған тас жолынан Панфилов ауданына қатынайтын Сарыөзек-Көктал республикалық автомагистралінің құрылысы жанданды. Сонымен бірге Көктал-Жаркент аралығы да қалыпқа келтіріле бастады. Жалпы биыл облыс бойынша 200 шақырым жол жөндеу жоспарланып отыр. Шыңғыс Қалиден, Қуаныш Түргенбаев, хабар 24, Жетісу облысынан.